Алдағы бір айда елорда жүргізушілері үлкен кептеліске тап болуы мүмкін. Себебі қаладағы бас көшенің бірі жөндеуге жабылмақ. Сондықтан қала билігі көліктен бас тартып, астаналықтарға автобусқа отыруға кеңес береді. Бұл астанадағы ең ірі үш көшенің бірі даңғыл бойында көлік ағыны азаймайды. Себебі көп тұрғын таңертең дәл осы көшемен жұмысқа барып, кешке үйіне қайтады. Сондықтан Қабанбай Батыр даңғылының жабылғаны тұрғындарға біраз қиындық тудыратын сияқты. Таңғы кешкі уақыттарда кептелісте еселене түспек. Алайда басқарма басшылығы 24 сағат жұмыс істеп жөндеуді бір айда бітіреміз деп отыр. Будет вести две смены, то есть круглосуточно. Перекрестки очень сложные. Будем стараться укладываться в сроки, если не подведет погода. Керей Жәнібек көшесінен бастап, әуежай сақинасына дейінгі аумақ жабылады. Су тартылып, инженерлік желілерді жөндемекшілер жұмыс 10 қазан күні бітеді дейді. Ал жөндеудің неліктен жұрт аз жазда емес, күзде жасалып жатқанын басқармадағылар түсіндіріп берді. Жұмыс мерзімінің кешіктірілуіне жоба қорытындысының қолымызға кеш түсуі себеп. Жөндеу жұмыстарына қажет материалдарға тапсырыста кеш берілген. Қажет құрал жабдықтарды 20 тамызда бірақ алдық. Сондай ақ 4 қыркүйек Астанада марафон өтпек. Осы күні тұрғындар көліктен түсіп, автобусқа отырған абзал дейді әкімдіктегілер. Себебі 40 автобус тоқтатылып, 19 қоғамдық көліктің бағыт өзгермек. Қосымша ақпарат үшін 57-47-77 нөмірі жұмыс істейді. Әлия Шым, Бауыржан Нарымбетов, Лаура Жанғабылова, Информбюро, Астана.